Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біздер королевский пирогын дайындайтын боламыз. Ең алдымен ұнымыздың үстіне салған сары майымызды өткіштен өткізіп алатын боламыз. Кейін соданы, қантты салып, крошка дайындай аламыз. Біздің крошкаларымыз дайын. Енді кезекте қоспамызды дайындаймыз. Ол үшін сүзбенің үстіне жұмыртқамызды, қантты және крахмалды салып, блендердің көмегімен араластырып аламыз. Біздің қоспамыз дайын. Кезекте формаға салатын боламыз. Формаға ең алдымен шұңғыл жасап, крошкаларымызды салып аламыз. Кейін қоспамызды саламыз. Қалған ұнтағымызды бетіне себелеп, 180 градустық пеште 30 минут пісіріп алатын боламыз. Ас болсын, міндетті түрде дайындап көріңіздер, және менің каналыма жазылып, мені жаңа видео күтіңіз.